Балдар келмей қойды. Брат, Wi-Fi таратшы. Е, родной, мегабайт аз. Кішкене. Не жылап сонша? Е, мегабайт аз деймін, родной, просто. Ой, сынып қалсын телефон. Сынып қалсын телефон. Сынып қалсын телефон. Көрдіңіздер ғой, бізде келген жоқ қой, е? Бір естелікке суретке салайық та. Иә? Асасы телефон берсей. Телефон? Иә. Сынып қалсын телефон. Сіздікімен түсе берейік, мәке. Беріңіз, өзіңіз беріңізші. Брат, телефон бере тұршы. Мама. Сынып қалсын телефон. Мә. Ал сосын. Осылай ал. Мен туалетке барып келемін, мәке. Сынып қалсын телефон. Телефон сізде қала берсін ше. Мас Wi-Fi қосайын деп едім, бірақ. Ойландым да. Бар екен ғой мегабайт. Пароль 1-ден 8-ге дейін. Все, все. Мама енді күнде күнде гүл шығады, я түсің оңына реттеледі, түсің оң. Мына үзіліп кетті дей ма, үзіліп кетіп, жамбасым жер иіскеп жатып тұрасың. Е, барма, қимылдап жатыр ғой. Сен отырып көрші. Жоқ, отырсың. Қорқып шугал ұстап жүретіндер ғой, короче. Өй, абайлай. Артына қарасың. Е, бай, белдігімізден ұстап, опорныйдан бірақ шығармадың. Ана қарай шегейікші. Абайлашы, аяғымыз тайып кетіп, асфальт былай бетімізден ұрып жатасың. Инстаграм жаман қуып отыр ғой, е. Ей, екеу, бергендерші. Біз ба? Сені шақырып отыр, барсың. Екеу деді ғой. Нәпсіңмен бірге шақырып жатқан шығар, барсың. Жүрсе, родной, өтіп кетейік. Абайлашы, біреудің машинасының алдына наклейка болып кетіп бара жатпайық. Кетіп кетіп. Короче, кешке ана районға барып қайту керек. Дұрыс, екеуің барып қайтсаңдаршы. Сен ше? Апам жылдығын берейін деп жатыр қой біз. Кеше ғана беріп қойған еді жылдығын. Апам жылына 2 рет еске аламыз да. Давай. Че там, жазып кетейін деп жатыр. Е, биыл жазда не істедіңдер? Е, мен бастайын да. Короче, группаластармен жиналдық. Қапшағай, Мақшағай, одан кейін нағашылар кеттік, Алакөлге, Алакөлге бардық, Астанаға бардық, одан Ақтауға барып, Каспийге. Қазақстанды араладым десе, е? Сен ше, Маңыз, десең? 150 мың теңге горячий турмен Дубайға барып қайтқансың ғой. Е, бөлек. Е, мен ше, короче, Қапшағайға 4 рет бардым, шыны керек. Төртеуінде де 4 түрлі қызбен. Е, пиво. Бірақ вообще кәдімгі. Е, сен не істедің? Мен ба? Мен үйде болдым ғой. Жазда үйінде болған жандарды мойындамаңдар. Зато біз ақша құртқан жоқпыз. Құртатын да ақша болған жоқ, бірақ. Жазы тығалы. Мама, мама енді күнде күнде гүл шығады, я түсің оң.